Амансыздар ма? Эфирде Аспаз Лайф бағдарламасының кезекті шығарылымы және мен Ақмарал. Қалдарыңыз қалай? Бүгінде өзіңізбен дәмді, сіңімді, ең бастысы пайдалы тағам түрін әзірлейтін боламыз. Назарыңызға салат ұсынғым келіп отыр. Біз көп болды салат жасамағанымызға, сондықтан бүгін салат жасайық. Қазір мынандай ыдысымыз дайын. Менің алдымда мынадай айсберг жапырақшалары тұр. Бұл да бір жақсы білетін шығарсыз. Айсберг деген не десеңіз, салат жапырақтарының бір түрі. Айсберг деп аталатыны түбінің бәрі ақ болып келеді және өте мұздайды жақсы көреді. Салқын жерді жақсы көргендіктен айсберг аталынады. Американдық өнім деп айтсақ болады. Дәл осы айсбергтің жапырақшаларынан қазір біз бүгін салатты жасап дайындаймыз. Ол үшін не қажет? Табақшаға орналастырдық зәйтүн майы. Көбірек зәйтүн майын қосамыз. Бұрыш қосамыз. Кішкене кинза қосып жіберейік. Әдеттегідей тұз. Сөйтеміз де жақсылап араластырамыз. Білесіз бе, егер де сіз қарапайым ғана салаттың түрінен әбден қажып кетсеңіз, немесе қонақтарыңызды жақсы бір ерекше тағаммен қуантқыңыз келсе, таң қалдырғыңыз келсе, дәл осы айсбергтен салат әзірлейміз. Өте оңай. Ең бастысы, мен қазір сізге түп нұсқасын осы дайындап жатырмын. Яғни бетіне сіз не қоссаңыз да өз еркіңіз. Ет қосасыз ба, тауықтың төс етін қосасыз ба, цезарьге өте ұқсайды, сондықтан өзіңіз білесіз. Міне қараңыз, мен қазір айсбергтердің барлығында зәйтүн майымен, тұзбен, бұрышпен араластырдым. Және ең маңызды бөлік бұл лимон сөлі. Дәл осылай лимон шырынын сығамыз, сөйтемізде тағы да араластыра бастаймыз. Қышқылға дәмін көрейін. Жақсы жеткілікті. Міне, жаңа қалған ыдысыма дәл осылай орналастырайым. Айттым ғой, қонағыңызды таң қалдыру үшін күнделікті тағамдардан тұнжалығып кетсеңіз, немесе сізге бәрі банальды түрде көрінетін болса, дәл осы тағамды әзірлеңіз. Міне дайын. Енді мынада черри қызанақтарын аламыз тағыны, бұған реңк береміз. Кез келген тағамның ажырамас бөлігі бұл оның сәнделуі. Қалай болса солай емес, тіпті қымбат ресторандағыдай ұсынсаңыз, сервисіңізді мықтыласаңыз, сізден білікті, сізден пысық, сізден жақсы келіншек болмайтынын біле жүріңіз. Міндетті түрде қонаққа емес, үйде отбасыңызбен бірге тұтынып, мақтау естіп отырғанға не жетсін. Міне, енді ұшы мынадай үшкірлеу, яғни тістері бар пышақпен, қазір мен үшбұрышты фигуркалар жасап, орналастырғым келіп отыр. Фета сыры. Егер де қол астыңызда, қолыңызда фета болмаса, болмаған жағдайда кез келген ірімшікті қоса беріңіз. Адам, салат дайын. Ең бастысы жеңіл, пайдалы және тез.